Футболдан Бразилия елінде өтіп жатқан Конфедерация Кубогының топтық кезең аяқталды. Бұл сында үшінші ойынның женіспен аяқтаған Испания құрамасы топ басына шықты. Нигерия құрамасына қарсы кездесуде қызыл фуриялықтар ойынның үшінші минутында есеп ашты. Хорди Альба соққан алғашқы голдан кейін Фернандо Торрес есепті еселей түсті. Ал ойынның аяқталар тұсында Хорди Альба өзінің екінші голын соғып дубль автор атанды. Қорытынды есеп 3-0. Жеңіс Испания елінде. Сонымен қатар Уругвай мен Таити арасында өткен ойын 8-0 есебімен Уругвай футболшыларының пайдасына шешілді.